Баланың әлемі, оның балалық шағы мен өмірі көптеген компоненттерден тұрады. Отбасы, білім алуға және достар мен мектепті дамытуға қабілетті. Әрбір бұл факторлар біздің балаларымыздың болашақ өміріне әсер етеді. Баланың жүрегі махаббатқа, ата-анаға, оның еліне, қоршаған айналасына деген сүйіспеншілікке тола. Бұл таза, сөзсіз махаббат, адамның шынайы табиғаты. Балаға өзін-өзі тануға, дұрыс өмірлік нұсқауларды таңдауға көмектесу. Өйткені өзімізді тани отырып, өмірімізді жоғары адамгершілік құндылықтар негізінде салу арқылы біз тек жақсы, таза, мейірімді боламыз және шынайы бақытты табамыз. Балалар, үй тапсырмасын орындадыңдар ма? Кім өзінің сурет арқылы махаббат туралы айтып бергісі келеді? Алия? Махаббат ол анам. Махаббат ол әкем. Махаббат ол күн, жел және менің елім. Махаббат ол Жанель. Махаббат ол арман. Махаббат ол сіз. Махаббат ол сіздер. Өзін өзі тану, махаббат пен шығармашылық педагогикасы.